Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Елде сұйытылған газ бағасы қымбаттауы мүмкін бе? Бұл жайында журналистер үкімет үйінде өткен брифинг барысында энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиевтен сұраған еді. Еске сала кетейік, қаралық аңтар трагедиясы осы газ бағасының тым шарықтап кетуінен бастау алғанды. Сол көтерістен кейін газдың бағасы төмендеген еді. Енді шенеуніктер сұйытылған газдың құнын өсіру керек деп отыр. Себебі газдың көтерме бағасы ұлттық операторларды шығынға батырып отыр. Ол субсидияланады және экспорттан түскен кіріске тәуелді дейді шенеуніктер. Газ қоры бойынша Қазақстан әлемде 22-ші орында тұр, ал ТМД елдер арасында 3-ші орындамыз, яғни Ресей мен Түркіменстаннан кейін. Елдің газ қоры 3,8 триллион кубометрді құрайды. Бұл қор 100 жылға жетуі керек. Алайда жер қойнауынан өндіріліп алынып жатқан көгілдір газдың басым бөлігі экспортқа кетіп жатыр. Сөйте тұра ел халқының жартысы газға қол жеткізе алмай, әлі күнге дейін көмір жағып отыр. Әрине, елде газдандыру жұмысы басталды, бірақ тым кеш қозғалған үкіметтің бұл жоспарын тездетуге қағазбастылық, жемқорлық, зауыттар апаттар газ бағасының төмендігі кедергі болып отыр. Таяу жылдары Қазақстанның газ саласында дағдарыс орын алып, газды экспорттау тоқтап қалуы мүмкін. Үкіметтің бұл дағдарыстан шығу үшін нақты жоспары да жоқ. Бір жолы сұйытылған газдың бағасын көтеру деп санайды шенеуніктер. Энергетика министрлігі көктемде газ бағасы 5-7 теңге өсетінін соңғы кезде жиі айтып келді. Газдың қазіргі төмен бағасы өндіріске тежеу болып отыр. Себебі өндірушілер шығынға батып жатыр. Мұндай жағдайда ұлттық операторлар жұмысын жалғастыра алмайды, дейді еліміздің бас энергетигі. Егер осылай жалғаса беретін болса, 2025 жылы отандық газдың тапшылығы орын алады, дейді Сатқалиев. Мы изначально предполагали небольшое повышение цен на сжиженный нефтяной газ. Біз ау баста газ бағасының өсетінін болжағанбыз. 5-7 теңгеге қымбаттайды дедік. Жалпы ішкі нарықты қамтуды ойладық. ТШО мен 20 мың тонны қосымша ішкі нарыққа бөлу туралы келіссөздер жүргіздік. Ал сұйытылған газды экспортқа шығаруға тыйым салдық. Бұл орайда авто теміржол желісі толық бақылауға алынады. Нарықтағы жағдайға қарай бағасын біртіндеп өсіреміз. Осылайша газ тапшылығы болжанып отыр. Ішкі нарықтағы сұраныс қолжетімді газ ресурстарынан асып кетеді. Бұл жағдай жаңа ірі тұтынушылардың сұранысы өскендіктен орын алған. Оған қоса жылу электр орталықтарын газға өткізу мәселесі тағы бар. Елде газ тұтыну көлемі жыл сайын артып келеді. Алайда газ өндіру қарқыны бұл сұранысқа сай болмай отыр. Тәуелсіздік алған осы жылдың ішінде газ кен орындарына барлау жұмыстарын жүргізбегенде. Елде шикі табиғи газ өндірудің жылдық көлемі 50 миллиард кубометрден асады. Бұл ілеспе мұнай газы оны өңдеуге қомақты инвестиция қажет. Өндірілетін газдың жартысы ғана тауарлық газға өңделеді. Шикі газдың 1/3 бөлігі қабат қысымын ұстап тұру үшін қайтадан қабат қайдалады. Қалған 20% жер қойнауын пайдаланушылардың қажеттіліктеріне пайдаланылады немесе жағылады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Батыс Қазақстан облысында толассыз жауған жауын салдарынан тасқын су аз уақытта тұрғын үйлерге қауіп төндірді. Мичурин елді мекеніне қарасты Асан ауылының тұрғындары бір түннің ішінде қарғын судың зардабын шекті. Еріген қар суы мен жаңбыр салдарынан тұрғын үй аймақтарын су басты. Таңғы мезгілден басталған жаңбыр мен еріген қар суы тұрғындарды әбден әбігерге салды. Біз қазір Асан ауылындамыз. Мұнда тұрғын үйлерді қарғын су басып жатыр. Тұрғындар толарсақтан саз кешіп, тобығынан су кешіп жүр. Кейінгі жылдары келеңсіз оқиғаларға толы болған су тасқыны кезеңі биылда қиындықпен басталды. Қардың қарқынды еруі мен толассыз жауын шашын салдарынан тұрғын үйлер су астында қалды. Халықтың айтуынша еріген қар суы бір күн бұрын тұрғын жай аумағына жақындаған. Таңнан бастап жауған жауын жығылғанға жұдырық болды. Асан ауыл тұрғындардың айтуынша бұндай жағдай 2-ші жыл қатарынан қайталанып отыр. Оған дейін мұндай проблема болмаған. Қыс мезгілінде қаладан қар шығаратын коммуналдық мекеме қызметкерлері ақ ұлпаны полигонға емес ауыл шетіне үйіп тастапты. Осыдан шамамен 2 апта бұрын қаладан қар шығарып осы жаққа төкті. Әкімдіктің рұқсатымен деді. Көршілеріміз коммуналдық мекеме қызметкерлеріне жақындап видеоға түсіре бастаған кезде олар қашып кетті. Біреуі ғана қалып, бізде әкімдіктің рұқсаты бар деді. Міне, салдары осындай. Ауыл әкімінің айтуынша, елді мекеннің шетіндегі жер жеке қожалыққа тиесілі. Соңғы 2 жыл егін егілмегендіктен еріген қар суы пайдаланылмай ауылға қарай аққан. Қазіргі таңда ауыл бойынша 6 ассенизатор, 5 мотопомпа, сондай ақ 28 қызметкер қызыл судың қаупін азайту үшін жұмыс жасап жатыр. Мотопомпаның көмегімен суды бөгеттің ар жағына ағызамыз. Кейін төтенше жағдай департаменті қызметкерлері суды жыраға ағызады. Биыл округ бойынша 10 мың куб қар шығарылды.
Сатпаев, Байтурсынов көшелерінен шығарылған қар жергілікті қауымдастық шешіммен ауылдың шетіне шығарылды. Кейін тұрғындар шағымнан соң ол жерге қар шығаруға тыйым салдық. Жау жағадан алғанда бөретектен алады. Қазіргі уақытта жағдай өте күрделі. Облыс орталығы Венецияға айналып жатса, аудандардағы ахуал адам аярлықтай күйде. Еркебұлан Серкұлы, Мәдлен Исқалиев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Орал шахарындағы номер 2-ші жұмысшы шағын ауданы тұрғындары да еріген қар суының астында қалдық деп арнамызға хабарласты. Көлкіген судың ортасында отырған партизан көшесі тұрғындарының шағдайына тілшіміз куә болып келді. Көше көлкіген су, адам аяқ алып жүруге жоқ лай айдын. Еріген суды етігімен кешкен ел, жол бойында бауырлап жүзіп жүрген көліктер. Бүгінгі күні Орал көшелерінің көрінісі осы. Қарғын су тұрғындардың кәріз шұңқырларын толтырып, тіпті дәліздеріне дейін кірген. Кімге хабарластыңыз? 109-112 хабарласқам, алмайды телефондардың бәрі. Көп па көршілер деді? Арт жақта көршілердің бәрі суға кетті. Септіктер бәрі толып тұр, туалет бәрі. Үйге кіріп жатыр енді. Былтырлар сразу сорып жатыр еді, су жинағанда бүйтіп кешігіп қалды. Сразу сормады да басқа су енді күш бермей жатыр енді. Орал қаласының қақ ортасындағы 2-ші жұмысшы шағын ауданындағы партизан көшесінің тұрғындары да қолдарына қайла күректерін алып, үйлерін айналдыра құм, топырақ үйіп әлек. Көше бойындағы көлкіген суды күрекпен бөгей алмасына көздері жеткен тұрғындарға тез арада көмек керек. Біз де партизан көшесіндеміз, 16-шы. Мына су кетіп жатыр, су айналдыра. Сосын тарақты сорып жатыр, көрмейді. Енді келмейді, мәселе ауданымызда уақытында. Әлсізді қойып жатыр. Дарылдап су сорып жатырған көліктерді қазір қала көшелерінен көптеп кездестіруге болады. Бірақ күн күрт ертіп, жаңбыр шауып, үстісіне жиналып жатырған еріген қар суын сорып еш үлгерер емес. Су сорып жатырмыз. Су көп. Бітпейді әлі. Қанша сордыңыздар? Сегіз сордық. Үлгерпейді. Бұндай жағдай бірінші рет емес. Жылда көретін көктемедегі көрініс. Тек биыл тоңның терен қатып, күннің күрт еріткені жағдайды тіптен күрделендіріп жіберді. Осыдан ақ қала көшелеріндегі су арықтарының қалыпты жұмыс жасамай, су жүретін жолдардың жөнді ойластырылмаған аңғаруға болатындай. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Валюталық бақылау елден заңсыз шығарылған капиталды қайтаруға көмектеседі. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. 1 қаңтарда комитет валюталық бақылау органдарының біріне айналды. Бұл функцияларды ұлттық банкке беру қаншалықты тиімді болды және валюталық операциялар бойынша қандай заңбұзушылықтар анықталған? Сюжетте. Тауарлар мен қызметтер үшін валютаның қайтарылуын бақылауға, сондай-ақ тексеру жүргізуге, валюталық заңнаманы бұзған үшін жауапкершілікке тартуға және істерді құқық қорғау органдарына тапсыруға қатысты бұған дейін тек ұлттық банк айналысатын істің барлығы мемлекеттік кірістер комитетіне жүктелді. Сонымен қатар, комитетте валюталар бойынша бастапқы ақпарат ұсынылды. Қазірдің өзінде атқарылған көп жұмыстың арқасында нақты нәтиже бар екен. Ұлттық банктен түскен 3848 материал бойынша тексеру іс-шаралары жүргізілуде. Нәтижесінде 200 материал экономикалық тергеу департаментіне берілді. 9 материал бойынша Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 251-ші бабы бойынша жалпы сомасы 77 миллион теңге әкімшілік айыппұл салынды. 936 миллион доллар сомасында валютаны қайтару мерзімін бұзу белгілерімен 3316 материал өндіріске түскен. Сонымен қатар 40% жағдайда заң бұзушылықтар расталмаған, немесе әлі тексерілуде. 33 материал бойынша ескерту жасалыныпты. Ал жұмысты тиімді ету үшін ақпараттық жүйе жоспарланып отыр. Принцип будет такой. Отправил. Жалпы жүйе жайында айтсам, мысалы 100 000 доллар аударым жасалды дейік. Сәйкесінше 100 000 долларға тауар келуі тиіс. Немесе кері жағдайда да дәл осы жүйе қайталануы міндетті. Қорыта айтқанда валюталық механизм жүйесі оңай жүзеге асырылуы керек. Олар сондай-ақ функцияларды комитетке беру арқылы валюталық бақылаудың қаншалықты тиімді болатыны туралы айтты. Бастапқы кедендік салықтық есеп беру біздің құзыреттілікке жатпайтындықтан ұлттық банктен аударылымдар туралы ақпарат сұралатын болады.
Валюталық бақылауды күшетуді көздеуде. Мәжілісте қазірдің өзінде әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің баптарына өзгертулер мен толықтырулар енгізу мәселесі қаралуда. Қылмыстық кодекске валюталық құндылықтарды заңсыз әкету, жөнелту және беру деген жаңа бапты қолдану мәселесі бас прокуратура мен қаржы мониторинг агенттігімен талқылануда. Бұл орайда әңгіме оны тек кодексті бұзумен күресу туралы ғана емес, заңсыз шығарылған капиталды қайтаруға көмектесуге де қатысты болып отыр. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Гүлнар Умарова, Фарида Ахатова, ТДК, 42 телеарнасы. Бұл ел аумағында президент тапсырмасы аясында 15 су қоймасының құрылысы басталуы тиіс. Бұл халықты тіршілік нәрінен тарықтандырмауға арналған кешенді жұмыстар. 15 су қоймасының екеуі біздің аймақта бой көтермек. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының активінде қазсушар мамандары мәлімдеді. Қазақстандағы су ресурстарын тиімді пайдалану үшін 2 триллион теңге қажет. Көрші елдерге тәуелді болмас үшін елімізде 20 жаңа су қоймасы салынады. Бұл туралы үкіметте өткен су кеңесінің отырысында айтылып, 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспардың жобасы әзірленген. Құжатқа сәйкес 9 облыста көлемі 2-4 текше шақырым болатын 20 су қоймасының құрылысын бастау жоспарланып отыр. Сондай-ақ қолданыстағы 15 су қоймасын күрделі жөндеу көзделген. Кешенді жоспарды іске асыру су ресурстары мен суармалы жер көлемін ұлғайтып, 41 елді мекенді сумен қамтамасыз етуге мүмкін. Ал өңірде осы жоба аясында Сарыөзен мен Жалпақталда 2 су қоймасының құрылысы жүреді. Сонымен қатар қазсушар филиалымен бүгінгі күні Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданының Тоған ауылындағы кері су қоймасын реконструкциялау жобасы бойынша жұмыстар жалғасуда. Құрылыс жұмыстары жобаның жүзеге асыру мерзімі 2022-2024 жылдар. Сонымен қатар Шаған өзені тармағы мен Көшім магистралды каналын механикалық тазарту жұмыс жобасы жоба бойынша бас мердігер болып толағай 2050 жауапкершілігі шектеулі серіктестік анықталған болатын. Бүгінгі таңда Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданындағы Тоған ауылындағы Киров су қоймасын реконструкциялау жобасы бойынша құрылыс жұмыстары 80%-ға аяқталған. Жобаны жүзеге асырудың мерзімі 2024 жылдың соңына дейін. Осы орайда өңір басшысы Нариман Төреғалиев су қоймасы жұмысын қатаң бақылауға алуды сала өкілдеріне тапсырды. Сарыөзен бойынша, суды, біз қазір көктем суды өткізуіміз керек. Қалған сумен қойманы толтырып алуымыз керек 100%-ға. Артығының барлығын келесі жаңа аудандарға өткізесіздер. Бұл міндетті түрде соны жасауымыз керек. Жалпы өңірде су үнемдеу жүйелерін енгізу қарқыны төмен деңгейде қалып отырғаны туралы да мәліметтер келтірілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының әкімдігінде көктемгі егіс науқанына дайындық жұмыстары пысықталды. Алайда мал азығын егу жұмыстарында Шыңғырлау, Тасқала, Бөрлі аудандарында кідіріс бар. Толығырақ алдағы сюжетте. Қар көбесі сөгіліп, алқап дегдісімен қырда қызу тіршілік қайнайды. Қыстан шыққан диқандар бұл сәтті дегбірсіздене күтіп отыр. Дегенмен ол күнде алыс емес. Әр кетсе шамамен 1,5-2 ай ғана қалды. Одан соң техникасын оңдап, тұқымын түгендеп, шаруа адамы қызметке қызу кіріседі. Биыл жоспарға сәйкес барлық ауыл шаруашылығы дақылдарының егіс алқабы 6-8 мың гектарды құраса, дәнді дақылдар 287-2 мың гектар алқапқа кеңімек. Соның ішінде күздік дәнді дақылдар 97 мың, ал жаздық дәнді дақылдар 192 мың, майлы дақылдар 106 мың. Оның ішінде күнбағыс 46-та 7 мың гектар және мақсары 67-те 7 мың гектарды құрайды. Орал жер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаз Агроэкс акционерлік қоғамы зертханалар тұқым тексеруді көктемгі далалық жұмыстарға дейін аяқтайды. Көктемгі далалық жұмыстарда 9781 трактор, 2315 дән сепкіш, 730 қопсытқыш және басқа да ауыл шаруашылық техникалар қатынасады деп жоспарлануда. Қазіргі таңда техникалар дайындау жұмыстары жүргізілуде. Диқандардың көктемгі науқандығы дайындығы облыс әкімдігінде алғаш рет арнайы талқыланып, барынша пысықталғандай болды. Аймақ басшысы аудан әкімдерінің барлығынан далалық жұмыстар барысын сұрады. Өңір шаруашылықтар үшін көктемгі егіс науқанына сақтап отырған 33-те 9 мың тонны тұқымдық бидай бар. Бұл бүкіл шаруашылықтарға қажет тұқымның 99.5%. Алайда бірқатар аудан әкімдері ойларын жинақтай алмай, көктемгі жұмыс барысы туралы қажетті ақпаратты нақты айта алмады. Оларға облыс әкімі ескерту берді. Тасқала аудан әкімінің жауапкершілігін қарастыр. Қалеш әлер, сізге тапсырамын. Құрандай дайындық болмайды. Біз егуіміз керек, сіздер әлі дайын емесіздер. Білмейсіздер де. Қолдарыңызда бар информацияны білмейсіздер. Мен сіздердің аудандарындағы информацияны білемін, сіз өзіңіздің аудандағы информацияны білмейсіздер. Қалай одан кейін біз
егіс туралы айтуға болады. Айтыңыздаршы баға. Барлық аудандарға қатысты әңгімей, жалғыз Тасқал ауданына біз. Дән себу жұмыстарымен қатар мал азығы алқаптарындағы жұмыстарға қатысты мәселе де көтерілді. Теректі, Бәйтерек, Бөрлі аудандарындағы шаралар туралы аудан әкімдері есеп берді. Негізінен дән үкімімен күнбағыс бойынша келісім бар. Бізде ана складтар болмағасын жақындаған уақыт алады, егісті егетін сон алдында алады. Егіс бару дайын. Енді көршілік бойынша мына немен жұмыстар жасалады. Қарбалық жылғызылықтың станциямен кішкене бағалар қымбаттау репродукция бойынша элита тұқымдары 800 мың 600 мың бірақ шаруа қожалықтары жұмыстарын бастап кетті ауыл бойынша енді келісімшарттар жасалып жатыр. Бұдан бөлек облыс активінде мал азығын жинауға дән сіңіру науқанына жалпы саны 9781 бірлік трактор 2315 дән сепкіш 730 қопсытқыш және басқа да ауыл шаруашылығы техникалары қатысады деп жоспарланғаны мәлім болды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Сақ стиліндегі банкноттар айналымға енді. Бүгіннен бастап 2023 жылғы үлгідегі сақ стиліндегі 5000 теңгелік жаңа банкноттар айналымға енді. Айта кетсек, бұл сақ стилі жаңа сериясының алғашқы банкнотасы. Ол дәстүрлі қазақ өрнегінің бастаушысы болып саналатын сақ стилі элементтеріне негізделген. Купюраның сырт жағында оюмен безендірілген қалқан фондағы бүркіт бейнеленген. Негізгі бейненің артында қазақтың оюлы өрнегі орналасқан. Ескі үлгідегі банкноттар биыл 25-ші желтоқсанға дейін айналымда болады. Бұл банкноттар қатары айналымда болған мезгіл ішінде халыққа екінші деңгейдегі банк немесе ұлттық банктің филиалдарына барып, ескі үлгідегі банкноттарды жаңа үлгідегі банкноттарға айырбастаудың қажеті жоқ. Қатар айналым кезеңі аяқталғаннан соң екінші деңгейдегі банктер және Қазпошта акционерлік қоғамы ескі үлгідегі банкноттарды жаңа үлгідегі банкноттарға 3 жыл ішінде айырбастайтын болады. Ал ұлттық банктің филиалдары ескі үлгідегі банкноттарды мерзімсіз айырбастайды. Елімізде көпбалалы және аз қамтылған отбасыларды әлеуметтік қолдау жалғасуда. Батыс Қазақстан облысында өткен жылмен салыстырғанда атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасылар саны азайған. Қолдауға мұқтаж отбасы санының кемуіне не себеп? Қала тұрғындардың жәрдемақы мен еңбекақы мөлшеріне көңілі толады ма? Әріптесім Айым Сүлейменова анықтап көрді. Облыста 14 мыңға жуық көпбалалы отбасы тұрады. Аз қамтылған отбасылар атаулы әлеуметтік көмекпен қамтылған. Бұл дегеніміз өңір халқының бірнеше пайызы тұрмыс тауқыметін көріп отыр. Сала өкілдерінің айтуынша шартты ақшалай көмекпен қамтылған отбасылар арнайы төлем алушылардың санына тікелей әсер етеді. Мәселен, өткен жылы 26 мыңнан астам отбасыға көмек көрсетілген. Нәтижесінде 160 отбасы жалпы тізімнен шығарылды. Атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны бізде 31% төмендеді. 2022 жылы 3465 отбасы бізде аз қамтылған отбасы ретінде атаулы әлеуметтік көмек алса, 2023 жылы олардың саны 2405-ке шейін төмендеп, жаңа 31%-ді құрады. Атаулы әлеуметтік көмек алудың негізгі шарты бар. Егер отбасында еңбекке қабілетті адам болса, ол жаңағы адамды жұмыспен қамтудың белсенді шараларына міндетті түрде тартады. Соның нәтижесінде жалпы жаңа 31% төмендеп отырған. Атаулы әлеуметтік көмек күнкөріс деңгейі төмен, қолдауға мұқтаж жанұяларға тағайындалатыны белгілі. Алайда бақылаушылардың айтуынша, елді жайлаған қымбатшылық салдарынан аз қамтылған отбасылар ғана емес, ең төменгі жалақы алатын азаматтар да өлместің күнін кешіп жатыр. Мардымсыз жалақы тұрмысқа қалай әсер етеді? Раньше хватало, сейчас все растет, цены получается. Әрине жалақы тұрмысқа әсер етеді. Бұрынғыға қарағанда айырмашылық бар. Азық-түліктен қаржы артылатын, баға өсіп жатыр. Пәтерақы құны да қымбат. Мемлекеттік бағдарламалар енгізіліп жатыр. Сонда кім үшін жалақыға ықпалын көрмейміз? Не знаю, на данный момент не работаю. Студентпін, жұмыс жасамаймын, бірақ жалақы мәселесі алаңдатады. Қызмет жасағаннан кейін лайықты еңбекақы төленуі тиіс. Статистика бойынша орташа жалақы мөлшері тұрғындардың өмір сүруіне жетеді деп айтады. Шын мәнінде олай емес екенін білеміз. Биыл ең төменгі жалақы мөлшері 85 мың теңге. Алайда инфляцияның ықпалынан азық-түлік бағасының құбылатынын ескерсек, бұл сома тұрғындардың шайлығына жетпейтіні белгілі. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы кәсіп ашып, тұрмыс тауқыметін түзеген адамдар туралы жиі естейміз. Аз қамтылған отбасылардың бағдарлама шарапатын көрмеуіне не кедергі?
Айым Слименова, Марлен Искалиев, Олег Писаренко, Нурлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Қадырменді телекөрімен бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Эфирде амандықта жүздескенше.